бүгін оразаның 18-ші күні кешкі асқа спагетти дайындаймын етімді турап аламын пиязымды аршып чесногымды аршып турап аламын газдың үстіне қазанымды қойып үстінен майымды құямын етімді қорып үстінен пиязымды туралған чесногымды салып бір қорып жіберемін одан кейін сәбізімді картошқамды, дәмінде қарай тұзымды приправамды салып араластырып үстінен бір шай қасық таматымды салып аламын жақсылап араластырып болғаннан соң үстінен суды құйып 30-40 минуттай жай отта қайнатамыз үстінен спагеттиімізді екі бөліп саламыз 20 минутта жай отта пісіріп аламыз біздің тағамымыз дайын мен тамақ жасағанша күйеуім базарлық қылып келді алып келген заттарына распаковка жасайын құрма клубника аты қандай екенін білмеймін бұл да құрманың басқаша түрі екен күйеуім дәмін көрейік деп мынандай маракуя ма сондай алыпты одан кейін мандарин қымыз алыпты ә, банан балаларға алма оның барлығын ыдысымызға салып аламыз балалы үй болғандықтан жеміс жидекті көбірек қылып алып келіп қоямыз иммунитеті мықты болсын деп алмамызды да ыдысымызға салып аламыз холодильникке салып қоямыз тамақ пісіп болам дегенше күйеуімнің ауыз ашатын уақыты болыпты суды құйып құрманы салып тамағымды салып жаңа алып келген жеміс жетектерді ыдысқа салып қойдым қандай да бір жеміс түрін бірінші рет жейтін кезде ішіңнен бір тілек айтып тұрып жеу керек екен қатты тәтті болмағандықтан мен бұл жеміске оннан сегіз деген бал беремін ал сізге дәмі ұнайды ма